Аймақтың өңдеу өнеркәсібінде оң өсім сақталып отыр. Сыр өңірі республика бойынша көш басында, ал негізгі макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша үздік үштікті түйіндеп тұр. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров үкімет отырысында мәлімдеді. Күннің күрт суытуы коммуналдық жүйелерге жүктемені арттыра түсетіні анық. Сондықтан бұл мәселе күн тәртібінен түспеуі тиіс. Премьер-министр оқыс жағдай орын алса, әкімдер мерзімінде шұғыл шаралар қабылдау қажет деді. Әрі қысқа жылыту маусымының тұрақты өтуі әрбір өңір әкімінің жеке бақылауында болуы тиіс екенін айтты. Мұнан соң ұлттық экономика министрі әлеуметтік экономикалық даму қорытындыларын баяндады. Ел экономикасы 11 айда 4.9%-ға өскен. Жыл басынан бері 11 миллион шаршы метр баспана салынса, өндіріс көлемі 3.4%-ға артқан. Бұл көрсеткіште өңірлердің де үлесі бар. Әсіресе өңдеу өнеркәсібі бойынша Сыр өңірі үздіктер қатарында. Өңдеу өнеркәсібінде өсім сақталып отыр. Өндіріс көлемі 3.4%-ке өсті. Көрсеткіштің өсуі 13 өңірде тіркелді. Соның ішінде ең жоғары Облыс әкімі экономиканың өсім қарқынын қамтамасыз ету шараларын күшейтуді тапсырды. Игерілмеген қаражат бойынша Арал, Шиелі аудандары мен Қызылорда қаласы алдыңғы қатарда. Қаржының төмен деңгейде игеріліп, жұмыстардың сапасы орындалғаны үшін бірінші басшылардың жауапкершілігі қаралатынын да ескертті. 2023 жылдың 1 желтоқсанына облыс бюджет қаражаттарын игерілуі 99.6%-ды құрады. Бұл әрине жаман емес. Игерілмеген қаржы 1.9 миллиард теңге. Оның ішінде үнемделген қаржы 597 миллион теңге. Басқа да себептермен 1 миллиард 322 миллион теңге игерілмеген. Біз қанша қиындықпен осындай қаражат әкеп отырмыз, оны игермеу деген шын ешқандай ақылға сыймайтын нәрсе бұл. Сондықтан қаражат 100% игерілу керек, құрметті әріптестер. Тағы да қайталап айтамын. Кім қаражатты игермейді, қатаң шаралар көріледі міндетті түрде. Қызметтік те мәселесін қараймыз. Облыста су көлігінің аударылуы салдарынан Қармақшы ауданының Қуаңдария ауылдық округі және Қазалы ауданының Алтай елді мекенінің 3 тұрғыны қаза тапқан. Осы ретте жауапты сала басшыларына су көлігін пайдалануда оқыс оқиғаны болдырмау бағытындағы жұмыстарды күшейту қажеттігін тапсырды. Нариман Әскербекұлы, Нұрсұлтан Жаңабайұлы оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында қала және аудан әкімдерімен бірлесіп тұрғындарға су көлігінің пайдалану барысында оқыс оқиғаны алдын алу мақсатында түсіндірме жұмыстарын жүргізуді күшейтулеріңіз қажет. Облыс әкімі мәжілісте берілген тапсырмалардың орындалуын бақылауды жауапты орынбасарларына жүктеді. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.